Ош түркі дүниесінің 2019 жылғы мәдени астанасы жылнамасы ресми түрде ашылды. Енді бір жыл бойы Қырғызстанның оңтүстігіндегі көне шахар түркі тілдес халықтардың мәдени орталығына айналады. Жылнама аясында қалада 20-дан астам халықаралық іс-шаралар ұйымдастырылады. Атап айтқанда, түркі дүниесіндегі суретшілер форумы, ақындар айтысы, түрлі ғылыми конференциялар мен мәдени кездесулер өтеді. Ал жылнаманың ашылу салтанатына 20-ға жуық ұлттың өкілдері қатысты. Салтанатта шара жайлы тілші тарқатып айтады. Ашылуына арналған іс-шаралар таңғы сағат 8-ден басталды. Қонақтар алдымен Ош қаласының орталығындағы жастар саябағына жиналды. Онда қырғыз халқының ұлттық астан алатын сүмелек тағамының дайындалу тәсілі таныстырылды. 90-шы жылдан бері сүмелек жасайм. 50 килограмм бұдай өндірем. 3 күнде өнет бұдайдың сүті менен 50 килограмм бұдайға 50 килограмм ұн салынады. 10 килограмм ақмай құйылады. Осыдан кейін түркі дүниесінің түкпір-түкпірінен келген делегацияны Ош қаласының мері қабылдады. Аталған басқосуда жылнамаясында өтетін іс-шаралар сараланды. Ол бойынша әр мемлекеттің өкілдері өз ойларын ортаға салды. Өз кезегінде қала әкімі қонақтарға сый құрмет көрсетті. Қолда бар мәліметке сүйенсек, Ош қаласының өзінде 70-ден астам ұлт пен ұлыс өкілдері өмір сүреді. Мұнда олардың өз салт-дәстүрлерін дәріптеп ұлттық құндылықтарын ұлықтау үшін толық мүмкіндік бар. Сол мүмкіндікті олар жылнама аясында арнайы көрсетті. Ол үшін Оштың орталық алаңында арнайы жәрмеңке ұйымдастырылды. Онда түрлі этнос өкілдері өздерінің ұлттық тағамдары мен салт-дәстүрлерін насихаттап бақты. Мәдени астана мәртебесіне ие болған Оштың тарихы тым терең. 3000 жылдан арасат, тіпті кейбір деректер бұл қаланы кезінде сауда мен өндірістің ошағы болғанын дәлелдейді. Осындай мәліметтер Ош мемлекеттік университетінде өткен ғылыми конференцияда сөз болды. Ош байыртадан бүгінгі күнге шейін өзінің иелеген тарихи географиялық. Ош баяғыдан бүгінгі күнге дейін өте маңызды шаһар болып саналады. Өйткені ол географиялық сауда экономикалық жағынан да өте ыңғайлы жерге жайғасқан. Себебі Ош арқылы екі бағытқа еркін қатынауға болады. Бірінші Нарын арқылы Шығыс Түркістанға, ал екінші бағыт Алай арқылы Қытайға шығуға болады. Сонымен қатар Ферғана арқылы Бұхара, Самарқанд пен Қазақстан арқылы орыс далаларымен Еуропаға да шығуға болады. Ал мерекелік іс-шаралардың дені тұсауы басталды. Алдымен Ош қаласының символына айналған Сүлеймен таудың етегінде түркі халықтарының мәдениеті Сүлеймен тауда іс-шарасы өтті. Оған мәдени шараға шақыртылған 13 мемлекеттің өнерпаздары түгелдей қатысты. Оның ішінде Қазақстан атынан барған Тұран даласының өкілдері де бар. Осы жерге біріншіден өзіміздің мәдениетімізді, өзіміздің өнерлерімізді мына Ақтау қаласынан көптеген мына бишілеріміз, әншілеріміз келіп жатыр. Содан кейін мына бауырлас қалалардан Тараз қаласынан да біраз делегаттарымыз бар осы жерде. Түбі бір түркі халықтарының мәдениетін бір арнаға тоғыстырған шарадан кейін барлық ұлттың өкілдері арнайы сап түзет. Сөйтіп олар өз ұлтының киімі мен мемлекеттік рәміздерін насихаттап 4 шақырым жерді жаяу жүріп өтті. Ал Ахматбек Сүйінбаев атындағы орталық стадионда өткен негізгі салтанатты шараға халық көп жиналды. Алаңға тек жергілікті тұрғындардан бөлек түркі тілдес 20-ға жуық елдің өкілдері барды. Олар үшін 13 мемлекеттің өнерпаздары өнер көрсетті. Түгел түркінің мәдениеті насихатталған шарада қазақ халқының да биі биленіп ән айтылды. Тілі басқа болса да, тілегі ұлты бөтен болса да, діңгегі бір халықтар арасындағы татулықты ту етіп, бірлікті бекемдеуді мақсат тұтқан шараға Қырғыз Республикасының президенті Сауранбай Жээнбеков арнайы қатысты. Өз кезегінде ол да қала тұрғындарын тарихи шаһардың жаңа кезеңге аяқ басқанымен құттықтады. Ош шаһары администрациялық, саяси, экономикалық, елең-білең беруші.
Ош қаласы әкімшілік және саяси экономикалық білім беруші мәдени хам рухани астана болып саналады. Соңғы жылдары еліміздің өзге қалаларысында Ош шаһарында да іскерлік даму жанданды. Соның арқасында сауда туризм саласындағы көрсеткіштер жақсарды. Алайда әлі де шешілетін мәселелер бар. Егер бірлік ынтымақ болатын болса, ол мәселелер сөзсіз шешіледі. Айтып өтейік, Түрксой халықаралық ұйымы мәдени астана шарасын 2012 жылдан бері ұйымдастырып келеді. Міне содан бері жетіқала түркі дүниесінің мәдени астанасы атанды. Әлі де мәртебелі атаққа ие болуға ынталы қалалардың қатары қалың. Енді мұндай шараларды мәселен өздерінің егемендігін алмаған халықтар мұндай іс-шараларды өткізе алмайды. Сондықтан біз оларды біздің осындай тойға шақырамыз. Бірақ мен әлі сенімім бар, мәселен, Россияның қалаларында көп түркер тұратын жерлерде оны өткізі болады деген сенімім бар. Ош қаласындағы мәдени шаралар легі әлі де тоқтаған жоқ. Жыл соңына дейін қалқаралық деңгейдегі 25-ті іс-шара өтеді деп жоспарланған шаһарда бүгінде ұлттар арасындағы мәдени татулықты тұғырлететін жиындар жалғасуда. Қырғызстанның Ош қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрлан Рүстемов, Тұран Ньюс. Yeah.